Дейр Аз-Зор қаласында ланкестермен күрес кезінде ондаған бейбіт тұрғын қаза тапты. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, қаңтардың 15 мен 23 аралығында жүргізілген ұрыс кезінде 19 тұрғын қаза тауып 44 адам жараланған. Сондай қақтығыс болған аумақтан 44 жас өспірім ланкестің мәйіті табылды. Дейр Аз-Зорда 2014 жылдан бері қиян-кескі ұрыс жүріп жатыр. Мұндағы тұрғындарға тамақ, су, дәрі-дәрмек жетіспейді. Статистикаға сүйенсек, ауыр халде жатқан 100 науқасты эвакуациялау керек.